Бәріңізге сәлем. Бүгін пирожкидің ерекше жасалу тәсілімен бөлісемін. Яғни қазанның қақпағында пирожкиді жұмсақ етіп, әрі дәмді қылып пісіретін боламыз. Пирожкидің дәл осы тәсілімен духовкаңыз болмаған кезде пісірсеңіз болады, немесе дәмін көру үшін жасап көрсеңіз болады. Алдымен біз қамырын дайындап аламыз. Ыдысымызға жылы сүтімізді құйып, жылы суымызды құйып, үстіне шекерімізді қосамыз. Содан кейін 1 шай қасық тұзымызды, дрожжымызды, 1 дана жұмыртқамызды қосып, барлығын жақсылап, біздің дрожжымыз езілгенше, шекеріміз барлығы езілгенше араластырамыз жақсылап. Араластырғаннан кейін 2 ас қасық сұйық майымызды құйып, алдын ала електен өткізіп қойған ұнымызды осылай қосып отырып, бірінші лопатканың көмегімен араластырып аламыз. Кішкене қоюланғаннан кейін қолымызбен қамыр илейміз. Біздің қамырымыз міне қоюланды, қалған ұнымыздың барлығын қосып, енді қолымызбен жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Біздің қамырымыз қазір барлығын илеп болған кезде қолға жабыспайтын әдемі жұмсақ қамыр шығатын болады. Қамырымызға сүт қосқандықтан, әрі сұйық май қосқандықтан өте жұмсақ болып шығады. Қазанның қақпағына піскен кезде де жұмсақ әрі дәмді болып тұрады. Енді міне біздің қамырымыз дайын болды. Үстіне аздап 1 ас қасықтай сұйық май үстіне жағып, осылай барлығын енді бетін жауып, жылы жерге 1 сағатқа, 1 сағат жарымға жылы жерге көтерілгенше қоямыз. Енді біз салмасын дайындайтын боламыз. Піскен картопымыздың үстіне 10 немесе 20 граммдай сары майымызды қосып, барлығын осылай езіп аламыз. Үстіне дәміне қарай тұзымызды салып, жақсылап араластырамыз. Өзіңіз қалауыңызша салмасына жуаны ұсақтап турап, майға қуырып алып, үстіне қоссаңыздар болады. Мен қосқан жоқпын. Осы салманы өзіңіз капустаменен ауыстырсаңыз болады. Міне біздің қамырымыз көтерілді. Енді 12 бөлікке бөліп, барлығын енді дөңгелек пішінге келтіріп, 15 минутқа, 20 минутқа кішкене көтерілгенше қоятын боламыз. Өзіңіз қалауыңызша пішінге келтіреміз. Осылай үлкен қылып жасасаңыз да болады. Міне бетін жауып, енді 15 минутқа қоямыз. Көтерілді. Осылай ұстаған кезде жұмыс жасауға ыңғайлы болып көтеріліп тұрады. Енді ішіне салмамызды салып, барлығын осылай түйіп шығамыз. Жақсылап ашылып кетпейтіндей қылып түйеміз. Үстінен аздап басып, келесі бетіне аударып, барлығын осылай жасап дайындап қоямыз. Жасап болғаннан кейін 15 минутқа бетін жауып, көтерілгенше қоямыз. Дәл осы кезде біз қазанымызды отқа қойып қыздыра береміз. 15 минуттай уақыт кетеді. Қатты отқа қойып, қазанымыз қатты қызып тұруы керек. Алдын ала 1 дана жұмыртқаны сарысы мен ағын бөліп дайындап қоямыз. Сарысын бетіне жағуға, ал ағын міне пирожкимізді осылай батыруға арнаймыз. Біздің қақпағымыз өте ыстық болуы керек. Пирожкимізді қойған кезде жабысып қалуы керек. Жұмыртқаның ағына батырып осылай қоямыз. Қақпағыңызды қазанның үстіне қойып, сосын барып пирожкилеріңізді қойсаңыз да болады. Қазаныңыздың қақпағы өте ыстық болуы керек, сол кезде түспей жақсы болып пісіп шығатын болады. Міне қараңыз, осылай жасаймыз. Жоқ дегенде 20 минутта, 25 минутта піседі. Қатты отқа да қоймаңыз, бір қызғаннан кейін орташа отқа қойып, сарғыштау қылып пісіріп аламыз. Тез піседі, іші де піседі. Уайымдамаңыздар. Міне бізде пісіп шықты, менікі кішкене қызарып шықты. Және шамалы суығаннан кейін алсаңыз болады. Өте жұмсақ болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыз.